мә саған интрига. Сезімі бар ма сонымен? Жоқ па, не болды? Білмеймін. Қиын күн болып кетті жансая үшін, өйткені анау жағдайда жансаяға қатысты, мынау жағдайда жансаяға қатысты, анонстың барлығы жансаяға қатысты, сондықтан өзі бір қиналып кеткен сияқты. Тоқта деп те айтқан жоқпын, өйткені мынандай жағдайда қазір жауап берсе қате жауап болады деп ойлаймын өзім. Қазір екеуінің де жаңағы миының жұмыс істеп тұрғаны иә, солай болып тұр. Кішкене бір күн болсын ойлану керек сияқты. Мен ойлаймын, біз де кішкене өз өзімізге келіп алайық, иә, ревью жаңалықтарын көріп. Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз: бұл махаббат, Райм мен Ерке Есмахан дуэт жазды. Бұл махаббат. Олардың көптен жасырған құпиялары ашылатын күн таяу. Әлішер Кәрімов бір рет киген бренд киімдерін қайда жібереді? Енді мен ойлаймын, енді шаң боп жатпайтын шығар. Тағы да 532 атшулы жобаның баламасы түсіріліп жатыр ма? Біздің басты мақсатымыз тек оқиғаларды көрсету емес, оқиғалар арқылы жеке бас трагедиясын көрсету. Жарайды, енді бүгін уақыт жетпейді ғой жансаяларды студияға қайтарып жауаптарын білу үшін. Ертең, құрметті көрермен, білетін боламыз. Қазір ортаға Димашты шақырайық, келе ғой. Димаш. Иә, Димашты ортаға шақырып жатырмыз, өйткені үміткерімен кездесу болды, бірақ ортаға шыға алмай жүргеніне екі күн болды. Сол себепті жарнамадан кейін екеуінің әңгімесін алыстамаңыз. Студия ортасында Сандуғаш қазір студияға кіретін болады. Әуелі ревью жаңалықтары. Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз: бұл махаббат, Райм мен Ерке Есмахан дуэт жазды. Бұл махаббат. Олардың көптен жасырған құпиялары ашылатын күн таяу. Әлішер Кәрімов бір рет киген бренд киімдерін қайда жібереді? Енді мен ойлаймын, енді шаң боп жатпайтын шығар. Тағы да 532 атшулы жобаның баламасы түсіріліп жатыр ма? Біздің басты мақсатымыз тек оқиғаларды көрсету емес, оқиғалар арқылы жеке бас трагедиясын көрсету. Менің ойымша Сандуғаш шақырайық, иә? Келіңіз, Сандуғаш! Панкейк! Панкейк! Рахмет. Дәмі өстей енді. Қазір анда өмірді қасымаға қойсылай ма осылай? Дәмі өстей деймін. Қазір деймін бе? Кішкене, енді көрек те енді. Бәлкім тұзы удай шығар, қайдан білем. Сандуғаш? Қалай? Айжанның құрбысы емессің ба? А? Айжанның құрбысы емессің ба деймін? Айжанның. Бектас, енді өте ыңғайлы жаңағыдай уақыт осындай сұрақ қоюға. Жігіттің эмоциясы маңызды болып тұр ғой, дәмі қалай екен деп сұрайық, иә? Шынымен, шын жүректен Сандуғаш, үлкен-үлкен рахмет. Дәмді ме екен? Өте-өте дәмді. Керемет. Біз кеше кешкісін кездескен болатынбыз. Ау. Сонымен кездесуде панкейк алып барам деген. Мен үй шаруасымен уақыт болмай қалды, жетпей қалды. Сондықтан таңертең ерте тұрып, пісіріп, рахмет, рахмет, өте-өте күшті. Сол менде кеше саябаққа барып қайттық, фото, видео жоқ, өкінішке орай. Фото болды, Сандуғаштың телефонымен түскенбіз, жіберуді ұмытып кетті ғой деймін. Сонымен әңгімелесіп қайтқанбыз кеше, енді по душам дейді ғой, сол сияқты солай әңгімелесіп.
сонымен сандуғаш алдымен бір болмайтын тақырыптан бастап кеттім ғой деймін. Сонымен жақсы жақтары өте позитивті. Бір әңгіме айтып отырсаң, әңгімені күшті поддерживать етеді да. Сол мінездерімен ұнады. И шетелге саяхаттап тұрады екен жылына бір рет міндетті түрде. Жыл сайын. Міндетті түрде. Аха. И Анталияда 7 ай сонда жұмыс істеп, сонда демалып қайтқан екен. Біраз опыт бар шетелдерден шығып кәдімгідей. Сол түркшеңіз бар деймін. Білерім. Шах мырза. Осы жерде Сандуғашқа айтып кезе, Сандуғаш қош келдіңіз, қош кеттім оқырсын. Өте әдемі, сұлу, бой десе бойыңыз, көз десе көзіңіз бар да. Өте сұлу қызсыз, өте әдемі сіз да. Димашты қайтесіз. Бірақ Димашпен сізде бола ма, болмай ма білмеймін, бірақ сіз өте әдемі, сұлу қызсыз. Димаш та секунда. Бұл не деген пікір болды сонда? Димашты жақтырмайсың ба? Жоқ, сіздерде алдын ала жұбату ма әлде? Камила, оны неге қатты сұлулығына акцент қойып айттың? Yeah. Потому что сұлу, сұп-сұлу қыз келіп отыр. Мен Димашпен алдағы уақытта барлығы жақсы болып кетеді ме білмеймін, бірақ сіз өте сұлусыз деп комплимент айтып жатырмын ғой. Просто комплимент. Енді ол Димашты соқыр емес қой, сұлулығын көреді ғой. Е, сонымен кеше жақсы бір әңгімелер болды. Енді неден айтсам болады? Сол Инстаграмдағы суреттер жайлы айтты маған. Суреттерін қарап шықтым мен. Былай Инстаграм білем, былай полный қарамаппын да суреттерін до конца. Көп публикациялар бар екен. Е, соны қарап бір күшті бір беседа болып қайтты. Неге қызығатындарын айтып берді, например, бизнеске қызығады екен, соны аксессуар дейді ғой, сондай заттарға, саудаға күшті қыз екен, сауданы мықты істейді екен. И маған Сандуғаштың мінезі ұнағаны, әңгімені бөлмейді екен да, әңгіме айтып отырсаң, ортасына кіріп кетпейді, әңгімені тыңдап алып, содан кейін өзінің әңгімесін айтады деген сияқты. Кейбір қыздар сияқты емес. Иә. Сол мінезімен ұнады, өте жақсы таныстық өтті, сол себепті ертең той дейсің. Сол себепті де. Сандуғаш, сізге ұнады ма? Иә, жігіт ретінде. Қалай айтсам екен, жылылық береді. Кеше асығып мен үй жинадым, сонымен асығып душқа түсіп, су шашыммен бардым. И кешкісін салқын болды. Саябақ өте салқын болды. Спортивкасын алып, маған беріп, что ауырып қалма, еше үйге беріп жіберді. Такой джентльмен. Жылулық береді, былай мейірімді. Мен бар ғой негізі, ортаға шығып үміткер мен қатысушы бір-бірін мақтағаннан қорқамын негізі. Жеті маусым ішінде қалыптасқан фобиям бар бұндайдың неге. Мен қорқамын шынымен де. Екеуі келіп бір-бірін мақтап бастаса, әдетте жақсы дүние ғой, мақтау керек бір-бірін, күшті әсерлері. Енді алдыңғы эфирде басқа жағынан бастап жүрген соң бұл эфирде енді жақсы әңгіме айтайықшы деп келгенбіз ғой. Алдыңғы бір проблемалар шығарып, оның бәрін сөйлесіп уже жауып тастадық. Иә, ол өткен өмір өтті кетті. Мен оны даже шығарғым келмейді. Бұл жерге мен... Яғни сөйлестіңіздер. Өткен жол бір түсініспеушілік болды ғой. Иә, кішігірім болды. Бірақ оны шеше алдыңыз. Шешіп алдық, аха. Түсінікті. Сөйтіп енді қызбен кездесіп жүрсің. Әттең тонның келтесі ай демекші, иә. Көп эфирлік уақытымыз жоқ, бірақ дегенменен сіздердің шешімді айтайыңызды толығымен тыңдадық. Деп айта алмаймын. Иә, әсерлеріңіз әлі бар шығар. Бірақ енді сол неге қорқатыныңды біліп отырсың ғой. Әдетте қатысушы бір үміткерін қатты мақтаса, үміткер қатысушыны қатты мақтаса, түбі біз доспыз деген әңгімеге басады. Сондай жағдай ма? Сол ойын дәл таптыңыз ғой. Мен уже жасым 25-ке келіп жатырмын, мен үйленуге дайынмын, мен маған уже қандай қыз керек екенін мен толықтай білемін. Сол себепті де Сандуғашпен достықтан артық арақатынасқа бармайтынын біліп тұрмын. Осы жерден таныстық тоқтаса екен. Және сіз мақтағаныңызға қарағанда бұл ортақ шешім сияқты, иә? Димаш айтты маған, что маған ерін жасататын қыздар ұнамайды деп. Ерін жасататын? Айтпақшы, иә, ондайы бар, үміткер кезінен бар. И еще менде Инстаграмда ашық фотолар бар, өйткені ол пляжда түскен фотолар. Сондықтан кішкене ерсі қарады бір жағынан. Қолдаймын, қандай шешім қабылдаса да. Таныстық алаңы өзі біледі, өзінің тағдыры. Сандуғаш, мен де дос болып қалғым келеді алдағы уақытта да. Өте күшті қызсың. Мен өзім былай есептеймін да, кез келген, енді келген соң ертең эфирде мені көреді. Димаш күшті жігіт еді, Димаш мынандай жігіт деп солай жақсы естелік болып қалып кеткім келеді. Сол себепті де жақсы нотада аяқтасақ. Әттең, әттең, бірақ дегенмен дұрыс шешім шығар, кім біледі, иә? Иә, осымен эфиріміз тамам. Жансая мен Шалқардың жағдайын ертең білетін боласыздар. 12:00-де НТК арнасында бір болайық. Сау болыңыздар.
жетті.